Мемлекет мүлкін жекешілендіру ғаламтор желісінде жүргізілетін болады. Бүгін қаржы министрлігі электрондық аукционмен тендерді жариялады. Стратегиялық емес нысандарды жекешілендірудің екінші толқыны 3w.gosreestr.kz ғаламтор желісінде жүргізілетін болады. Нысандардың дұрыс сатылуын қаржы министрлігінің қызметкерлері қадағалайды. Интернеттегі аукцион көп адамды тартып, бәсекелестік деңгейін арттырып, барынша жоғары бағаға сатуға мүмкіндік туғызады дейді мамандар. Қазірдің өзінде электрондық сауда саттыққа қатысуға 2700-ге жуық адам ниет білдіріпті. На сегодняшний день 295 объектов. 295 нысанды биылғы жылдың соңына дейін сатып үлгеруіміз керек. Оның 75 объектісін ұлттық компаниялар сатса, 126-сын коммуналдық компаниялар жекешелендіретін болады. 19 нысан мемлекет меншігіндегі нысандар. Ал 3 жыл ішінде 853 кәсіпорын жекешелендірілетін болады. Айта кетейік, дәл осы сайт арқылы қарызға батып банкрот болған кәсіпорындар да сатылмақ. Олардың қатары бүгін еліміз бойынша 2000-ға жетіпті. Бұған дейін кейбір пысықайлар берешегі басынан асып жатса да, делдалдар арқылы өз нысанын қайта сатып алып жүрсе, бұдан бұлай ондай келеңсіздікке жол берілмейді, қатаң қадағаланады дейді мамандар.